маған министрліктің жұмысы менің қалауым емес екен. Балалардың ішінде де ерекше таланттылары бар, балалардың ішінде де нашарлары да бар. Сол бала үшін сабаққа жаның салып дайындалып барасың, жаңа бірден ұсынайын деп. Құдай көп сөнбесін, бізде жас ақындар көптеп шығып келе жатыр. Шығармашылық адамы қалай күн көрем деп қайыршыланып жүрмеу керек. Біздің қатарларымыз әлі жазып жатыр, бізден кейінгілер де әлі жазып жатыр, бірақ одан кейінгілер жазбай қалуы мүмкін. Мен әнге мәтін жаза алмаймын. Әнге мәтін жазатын өз оған қалыптасқан ақындар бар, мен соларға керемет қызығамын да, қалай жазады. Аударма өте нашар, түсініксіз. Тіпті түсінбейсің, апай мынау не деген сөз, мен өзім түсінбеймін не деген сөз екен. Бір автордың бірнеше томын аударып қажет емес. Қазақстанның заты өтпейді дейміз. Не өтпейді? Өйткені пиары жоқ оның, пиарды дұрыс жасай алмаймыз. Керемет дүниеге менің маған есік ашылды.